Сәлем құрметті көрермен, бүгінгі біздің тақырыбымыз an article describing the life of bees. Жалпы аралар туралы тақырып болып табылады. Соның ішіндегі бір мәтін берілген The Secret Life of Honey Bees, яғни бал араның құпия өмірі. Жалпы біз аралар туралы толық білмейміз. Бұл мәтінді оқып аударсақ, жақсы біліп аламыз, иә. Бұл мәтіннің өзі төрт түрге бөлінген екен, ABC нұсқамен. Бірінші A параграфы дейді бұл жерде. Bees are very important to us. Аралар бізге өте маңызды болып табылады. They are the only insects that give us food, honey. Олар жалпы бір маңызды тағамның бірі, беретін жәндіктің бірі болып табылады. Яғни оның аты honey, бал. We see them every day in spring and summer, but what do you know about them? Біз оларды жаздық мезгілде және де көктемдік мезгілде күн сайын көріп тұрамыз, бірақ олар туралы біз толық мәлімет білеміз бе? B нұсқасы. Bees live in hives. Жалпы аралар өзінің ұясында тұрады. There are often 40,000 and 45,000 bees in a one hive. Жалпы олар бір ұяда шамамен 40 немесе 45 мыңдай аралар тұрады дейді. Hives are hot places with a temperature of about 33 degrees. Жалпы олардың ұясында ыстық болып бір қалыпты температураны ұстап тұрады, 33 градус ыстық болып тұрады. C нұсқасы. There are two types of bee in a hive, the queen bee and the worker bees. Бұл аралардың екі түрі болады дейді. Бір ұяда негізі екі түрге бөлінеді дейді. Ең маңызды түрі ол патшайым, королева дейміз, патшайым арасы және де қызметкерлер, жұмыс жасайтын аралар дейді. There is only one queen bee and she is very important. Және де бұл патшайым арасы өте маңызды болып табылады өз араларында. She lives for about 3 years. Ол ара, жаңа патшайым арасы 3 жылдай өмір сүреді. The worker bees live for 4 to 6 weeks. Ал қарапайым жұмыскерлер аралары, олар 4 немесе 6 аптадай өмір сүреді екен. They usually fly about 2 kilometers a day to look for flowers, but they sometimes fly up to 14 kilometers. Олар әдетте бір күнде 2 километрдей ұшады екен дейді. Гүлдерді іздеу үшін, яғни гүлдердің керекті өздеріне ішінен алады ғой балды. Немесе дейді, бірақ олар кейде 14 километрдей ұшады екен осы бір гүлдердің керекті затын алу үшін, иә. Арқылы D нұсқасы. A lot of bee colonies are disappearing at the moment in North America and in some European and Central Asian countries. Көптеген аралардың колониясы негізі қазіргі уақытта жойылып бара жатыр. Әсіресе ол жойылған жерлері, жойылып бара жатқан жаңағы елдерді айтатын болсақ, ол солтүстік Америка және кейбір Европалық және орталық Азиядағы елдер болып табылады. We don't understand why, but some people think that pollution is a problem for the bees. Біз не үшін олардың жойылып бара жатқанын түсінбедік дейді. Түсінбей келе жатырмыз, бірақ кейбір адамдардың ойын алатын болсақ, бұл аралар ауа райының ластануынан жойылып бара жатқан сияқты болып көрінеді дейді. Окей. Енді біздің кезекте жаттығу, тапсырмалар болып табылады. The first exercise number 1. Read the text and tick the correct box дейді. The text is about, яғни бұл мәтін не туралы?
Of course, number yani point B. Honeybees in American, European and Central Asian cities дейді. Аралар туралы, яғни осы аралар туралы, я. Ағырай, the second exercise. Types of B. C нұсқасы деген бұл жерде берілген сөздерді біз қай нұсқадағы, мынау нұсқамен бөлінген дедім ғой, осы нұсқадағыны тауып алуымыз керек. Яғни bees in danger болады D нұсқасы, where bees live болады B нұсқасы, introduction болады A нұсқасы. Okay, the third. Үшіншіде, the first, hives are called places. True, false өте жақсы білеміз. Бізде рас өтірік, соны растап, немесе өтірік болса жазамыз. Біріншісі false. Екінші, two different types of bees live in a hive. True. Worker bees live for 3 years. False. Bees sometimes fly 14 kilometers. True. Bees are dying in Australia and Japan. False. People don't understand why bee colonies are disappearing. Would be true. True болады. Okay, next. Number 4. Exercise number 4. Бұл жерде сұрақтарға жауап беруіміз керек. Яғни мәтіннен аламыз, я. How many bees are there in a hive? There are 40,000 and 45,000 bees in a one hive болады. Екіншісі, what's the name of the important bee in a hive? A queen bee. Үшінші, how long do worker bees live for? The worker bees live for 4 to 6 weeks дейді. Бұл жерде өмір сүретін несін айтып жатыр, жылын айтып жатыр, немесе апта, 4 немесе 6 апта деп жаздық қой жаңа. Ағырай, төртінші, how many kilometers do bees usually fly? The bees usually fly about 2 kilometers. 2 километрде ұшады дейді. Ағырай, бесіншісі, where are bee colonies disappearing? The bees, мінеки, a lot of bee colonies are disappearing in North American, European and Central Asian countries. What's the problem for bees? Бұған мен жазбаппын, аралардың, яғни проблемасы не дейді? Аралар үшін проблема ол не болып табылады? Жалпы бұл сұрақ. Бұл мысалға былай десек болады бұған. A problem for bees is a pollution, яғни ластануы, ауа райының ластануы болып табылады проблемасы. Сол үшін олар жойылып бара жатыр деген мағынада берілген. Okay, next, exercise number 5. Exercise number 5. Бұл жерде мынау берілген кестенің ішіндегі сөздерді бос орындарға қойып шығуымыз керек. Біріншісі, how many tigers are there in India? Approximately 1,500. Approximately дегеніміз шамамен деген сөзде, орысша айтқанда примерно деген сияқты. Ағырай, is the air clean in your city? No, there is a lot of pollution. Көрдіңіздер ма? Мінеки жаздық. Үшінші, is it important to save whales? Yes, some types of whales are becoming extinct. Енді бұл жерде save болады. Қорғау деген мағынада. Ағырай, how many people have car accidents every year? Quite a lot, I think. Қанша адамдар осы көлік апатына ұшырайды дейді, әр жыл сайын дейді. Өте көп, мен ойлаймын, өте көп дейді. Okay, do people need to change their actions towards animals? Yes, definitely.
Бүгін біздің сабағымыз аяқталды осымен. Келесі жаңа қызықты сабақты өткізе алмас үшін міндетті түрде арнама жазылып қойыңыздар. Келесі сабақта көріскенше сау болыңыздар.